Үшін аялдамадан алды. Ашы суға тойып алған Петропавлдық бойжеткен автобус аялдамасын талқандап тастады. Тәртіп бұзушылық құрылыс экономикалық колледжінің жанында орын алған. Вандализм фактісі жайлы полицейлерге қала тұрғындары қоңырау шалыпты. Тәртіп сақшылары келгенде оқиға орнында 20 жастағы екі қыз болған. Анықталғандай қос нәзік жанды сол кезде масан күйде болыпты. Әңгіме барысында ашы судан ұрттап алған қыздардың біреуі эмоцияға берілген. Ол жігітімен ұрсып қалған көрінеді. Ашуын тия алмай үшін аялдамадан алып әйнекті қиратып тастаған. Аталған факті бойынша материал жиналды. Іс сотқа жіберілді. Тентек қыз бұзақылық үшін заң алдында жауап береді.